Мереке күндері Петропавлда халықаралық қолөнершілер фестивалі өтті. Фестивальде Қазақстан, Ресей, Тәжікстан және Қырғызстаннан келген шеберлер түрлі техникамен жасалған зергерлік бұйымдарын, сәндік қолданбалы өнер туындыларын, керамикалық бұйымдарды ұсынды. Тақырыпты әріптесім жалғастырсын. Я прям вам могу небольшой мастер-класс преподать. То есть просто дуйте язычком, потом пальчиками, потом все вместе. Надежда Еремеева Қорған қаласынан келген. Айтуынша, бұл Қазақстанға алғашқы сапары. Осы уақытқа дейін шебер Ресейде өткен біршама фестивальдерге, қолөнершілер байқауларына қатысқан. Здесь представлена роспись Урала Сибирска. Бұл Урал Сибір жазбасы. Оның бірегейлігі қылқаламға екі бірдей түс алынады. Яғни сары жасыл немесе қызыл сары түстер. Бір қозғалыста гүлмен жапырақ салынады. Мен сондай-ақ керамикамен жұмыс істеймін. Мынау ысқырық, оған қажет сазды өзім дайындаймын. Наурыз айында Петропавлда республикалық қолөнершілер фестивалі өтті. Бұл жолы ұйымдастырушылар басқа елдердің шеберлерін шақыруды ұйғарған. Республика күніне орай халықаралық қол шеберлер фестивалін өткізудеміз. Фестивальға бізге 24 қатысу қолөнерші қатысып жатыр. Олар Таджикстаннан, Қырғызстаннан, Ресей мемлекеттерінен келген. Бүгін 23 қазанда Достық молда болып өтеді. Ал 24-25 қазанда біз бас алаңда болатын боламыз. Фестивальдің ресми ашылуы Петропавлдағы сауда орталықтарының бірінде өтті. Қырғызстаннан келген қолөнершілер облыстық мұражайға металмен былғарыдан жасалған белбеуді, ал ағаштан жасалған фигураны Салихард шеберлері сыйға тартты. Салтанатты бөлім концерттік бағдарламамен жалғасты. Как бы интересное мероприятие. Фестиваль бүкіл қолөнершілер үшін өте керекті шара. Бүгін біз түрлі түсті тастарды әкеліп отырмыз. Бұйымдардың барлығын өзіміздің қолөнершілеріміз жасады. Ұсынылып отырған табиғи тастар, Тәжік тауларынан жиналған тастар. Бауырлас қазақ халқын республика күнімен шын жүректен құттықтаймын. Күміс және түсті металдан жасалған әшекейлерді фестивальге алматылық шебер Рыскелді Мұсаев әкелді. Ер адам 45 жылдан бері ұлттық бұйымдар жасап келеді. Негізі мен зергермін. Күмістен, сонда мына мелкерден заттар жасаймын, аналар заттар жасаймын мындай. Ал біз мына неге уже мен алдыңғы жылы жоқ осы наурызда осында болған бір рет. Қазір мына бүгін осы жолы мына Краевский музейден шақырып тағы келіп отырмыз мына республика күніне. Негізінде мен 45 жыл болып істегенім мына зергерлік ұйымда. Қазақтың қолөнерінен айлансам. Фестиваль аясында қонақтар Петропавлдың көрікті жерлерін аралап, шығармашылық кездесулер мен шеберлік сабақтарын өткізді. Алдияр Жылқайдаров, Индира Баймұхамбет, Михаил Казначеев, жаңалықтар қызметі.